Ой, нағыз джентльмен Алдияр сахнаға шықты. Анасы мен қарындасы біздің жанымызда. Ал Алдияр, сәттілік тілейміз. Каруза. Guido il mare luccica dove tira forte il vento sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Uno mi abbraccia ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia le canto. Te voglio bene assai, ma tanto Қандай әдемі дауысы. bene sai, è una catena ormai che scioglie sangue dentro vene sai. Te voglio bene assai, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie sangue dentro vene sai. Тәлімгерлерге бір нәрсе жетпей жатқан секілді, қымбатты көрермен. Бәлкім соңғы секундта басып қалар біреу. Che scioglie sangue dentro vene sai. Бұл да бір тәжірибе болды. Жақсы, бәрі жақсы. Апа, уайымдамаңыз, бәрі жақсы. Саламатсың. Сәлем, есімің кім? Алдияр, Қай жерден келдің? Атырау қаласы. Жасың? 13-те. Осындай классикалық вокалмен бұрыннан айналысып жүрсің ба? Иә. Қанша жастан бастап? Негізі ән айтып 3 жасымнан бері басталды. Содан бері ән айтып келе жатсың, дайындалып, иә, кәдімгідей. Сезіледі, профессионалдық бір дайындық бар екені сезіледі, жақсы мұғалімдер жұмыс істеген барлығы сезіледі. Дегенмен де толығынан мен өз басым сезіп отырдым. 13, 14, 12 болғандықтан бір ерекше сын көзбен қарауға тырыстым. Сол себептен мен үшін жетіңкіремеді біраз. Басы өте жақсы басталды да, Алдияр. Содан кейін бір жерлерге келгенде білмеймін не себеп болғанын, бірақ негізі мен басқым келді. Өйткені үннің кәдімгі Алдиярдың даусында, үнінде бір сондай бір жаны бар, сондай жаман емес. Енді бұл енді әлемдік жаңағы хиттің бірі ғой. Бірақ мына модуляция кезінде бір жерінде мүлдем көңілім түсіп кетті. Өйткені мен күтіп отырған қуатты дауыс шықпай қалды. Жаңағы үн шықпағаннан кейін мен баспай қалдым. Менің бұрылмаған себебім Жұбаныш ағаның сөзіне қосылам, модуляция кезінде кішкене бір күш-жігер жетпеді дауыстағы. Жаңағы енді сен ұл бала болғаннан кейін жаңағы бір сондай бір қуатты ноталар күтіп едім. Ал айта қойшы, сен үйіңдегі жалғыз әншісің ба, әлде ата-анаң, не болмаса бауырларың музыкант па? Отбасымнан ән айтатын ешкім жоқ, бірақ та нағасы жағым домбыраға жақын және де өнерге жақын адамдар болған. Нағашыларыңа тарттың, е? Керемет. Отбасың бүгін қолдап келіп отыр ма сен? Иә.
Отбасың. Кімдер келді? Анам, әкем, ағам, қарындасым. Бәрекелді. Бәрі қолдап кепті ғой. Ол кісілердің де құрметіне де қол шапалақ. Алдияр, тәжірибе бар екені көрініп тұр. Жүректен шығып тұрған дауыс екені сезіліп тұр. Өзіңнің ішіңдегі жан дүниеңмен орындап тұрғаның. Бұл әнді кімге арнап тұрсың? Туған ағама деп ойлаймын. Басты қолдаушы деп ойлаймын өзімне. Ең бірінші қолдайтын ол адамын, ол сенің ағаң, иә? Қандай керемет бауырлар, қандай керемет. Рахмет деген. Ағасы бар екен, қол көтеріп отқан. Ағасы өте бақытты жан деп ойлаймын, себебі дәл осындай Алдиярда інісі барына. Сондықтан да ағасының да құрметіне, Алдиярдың да құрметіне. Мінеке, ал, керемет. Мұнда ма ағасы? Сен бақытты жаз, рахмет көп-көп Алдиярда енге. Ақ жол, алдағы уақытта біз сенімен тағы да кездесеміз деген өте бір үлкен үмітіміз бар. Уәде бересің ғой, келесің ғой, иә? Иә. Сені күтемін, жарай ма? Рахмет. Рахмет. Жарайсың, жарайсың, жарайсың. Алдияр, жарайсың. Келе ғой ортамызға, анаңды құшақтай ғой. Қарындасың күтіп отыр. Өзіңе ұнады ма? Иә. Тәлімгелердің сөзімен қосыласың ба? Иә, қосыламын. Барлығын дұрыс айтты деп ойлаймын. Енді 100% көрсеткішпен шамамен қанша пайыз жетпей қалды саған? 30% жетпей қалған бар. Тәлімгелер айтпақшы, келесі жыл сені күтеміз міндетті түрде. Бастысы отбасың бар, қолдаушың бар және бүкіл көрермен қолдап отыр дәл қазір. Алдияр, жарайсың. Сахнада орындаған өзі бір керемет. Сол орындаған бүгінгі әдемі әнің ағасына арнап отыр. Көрдіңіздер ме, қандай керемет? Иә, енді ағамның үмітін ақтамай қалдым деп тұрған жаңағы соны оқыдым көзінен. Өмірдегі сәтсіздіктің барлығын бақытсыздық деп ойлауға болмайды деген сияқты бір өлеңі бар еді Мұхтар Шахановтың. Бірақ ең ыстығы шынымен де қазіргі бауырдың қарым-қатынасы ғой, ағалы інілінің өзінің ағасына арнап тұрған өте бір әсерлі дүние болып тұр. Мама, папа демей, ағама арнаймын деген өте. Сондықтан да менің ойымша ол өте бір үлгі болатын да тәрбиелі дүние деп ойлаймын. Сондықтан да Алдиярға рахмет, ата-анасына рахмет, осындай тәрбие берген баласына, ағасына рахмет, қолдап жүрген. Бәріміз де сондай бауырларымыз болсын деп тілейміз. Балаларымыз да сондай бауырлар болсын деп тілейміз. Рахмет көп-көп.